еді жалпы саны. Бізде төртеу едік та, сөйтсем бір скат алдымызда жүр екен. Оларға барып пуш еттік та, бізде де 2 адам өліп қалды. 2 адам қалмаймыз ба? Кейін арттан масын келді. Кейін қарасақ эркалар кетті. Мен ойнамадым кеше. Қалай жігіттер, кеше мен ойнамадым. Кеше емес, арғыны ма кеше, арғы кеше ма? Біле қашан екен.
жұмысын сол ғой. Ой, істеп тұрмын сен. Істеп тұр ғой. Пароль жүріп жатырмын ғой. Жасау керек қандай. Жасау керек. Жасау керек. Сондай адам бар болған дейді сол. Жалға жүрсің? Қазір Батыр ақша сұрап отырды да, Батыр қазір несі ауызса қыса жойын саған. Қазақстанский ма? Ол Қазақстанда ма? Жалға. Қазір резервтің ғой? Ава. Әйнен сөздер. Жалға ма? 80 бар. Жалға ұзалды. Жалды, ұзалды. Ажалып мен деді. Ой-ой, алып соғыз. Жетер. Әбіш? Ау, Сен Каспий көріп шықыр олмадың ба сен? Есі атан жалға алмадың ба әлі? Қақтан жалға алмадың? Басқаша болып кетті ол. Қалай айтың ба? Қайтадан тергеу керек болып тұр дейді де. Ава. Табелі біраз басып көрген жерді. Бірақ код кетті ғой. Жаздым. Симпат істемейді ол, код келу керек ол. Код келмейді де симпат істемейді. Сен кеше симпат тұрдыңыз ғой? Істегенмен істемейді дедім, онда шығып кетті деп айттым. Оны айтпадың сен? Бірақ кодқа қалай келді? Бірге көшіп қалады да. Симпаты ма? Қаз келе ме келмей ме? Келмейді, Қазақстанның несіне кіруге. Симпаты ма ба? Симпат. Сен тастап қойын ма? Нені? Ақша ғой. Я ақша тастап ма? Білесің қолда. Я анау аз ауызша тастап ма? Сүйек анау бірақ келеді біледі. Аңғар сімеді ма? Аңғар сімеді ма? Все. Мен тағы ақша берем. Жұмыс сағым. Аз сол. Бала ақша шықты ма бұл? Жаңағы ғой. Вот это. Так. Так, мужики. Так. Жіктер лайк басып отырамыз, иә? Уже 100 фул болды. Иә, арқаша. Сен ғой қазақшаны өлтіретін кім?
Сен қаймыз? Сен ол қазақша өлтіреді. Кейінгі картаға шақырыңда жетер. Как? Мен жатқан жоқпын ғой лоббиде. Файт көрсетейін. Сәл. Оса. Жеттер қазір бәрін көрсетеміз. Акспека, FS Muse, қазір Kings, Power'ан файт көрсетіп отыр. Да, файттар. Бізге файт керек. Так. Фокс. А что там Фокс, он врыл служитель? Янда. Кака. Тинтек положили. Так, Ред команда сверхлара. Дрифт. Да, это за команда. НТ. Актив қазірде. ФС служили. Френтлі Сенсия Фул. Оскар. Визаро. Маски. Шаха. И капитан командасы бар. Да, Фрозене, да, капитан. Випкер ФС. Ломчик. Дигой. Көрімшіктер, вашыға салам алейкум, мендегі батқан жіктер лайк басып түсеміз. Да, жақтан минус уже. FS Ласки. Да, помщики қарсы. Жиырма команда, 75 игрок. ФС.
Да, хуйса жасап отыр бұл жерде. Әуес жандама дегенде көрің, брат, YouTube сеза деген бар. Болды, көреміз қазір, Байрам Жолдасбаев. Так. Таба бар, осы тапы. Випен FS или файтқа кірсе қоймады. Бізді көп күттіріп атырыпты. Так. Эксклюзив бар. Косой. Фрагер. Так, косой будет. Аха. Да, бұл жерде ішке тұрады сосын. Да. VIP, весь FS. Квами, жоқсың ба сен? Квами, кірмей қалдың ба? Так. FS Европа. Шығып жібер. Бұл жерден лоңдар бар. Хомчик. Минус. Окей. Мана хомчик үшін шортс видео істеп едім бүгін. Так, және де. ГМТ. FS. КР. Патруль гейминг. Да, Стармен 95. Командасы файтқа кірсі мүмкін. Так, және де. Это УСА, эксклюзив. Бір команда болыпты. ВСФ келді FS қасына. ВСФ. Да, наоборот не да. Да, наоборот не держу, буду говорить. Наоборот не да, жігіттер. YouTube Цезар, Монсер, Жандама и Мистер. И олардан басқа ешкім жоқ жігіттер. Және де. ВСФМ FS. Енді файтқа кірісті. FS класске. Да, көрсеттім ғой, жігіттер. Как және де. Так, жігіттер. Стримді қалай қыламыз деген жігіттер. Түсінбеген жерден сұрайын. Минус FS. ВСФ командасынан. Да, хаммеге бірдей ғой жігіттер тап маршта санасаңыздар мұғаны. Так, FS бұл жерде тазалады. Дегенмен VIP-тің бір игрокқа қалып кеткен сияқты яқ. Так. Атыңыз кім? Атым Абдрахман. Қарпалақ сала. Да, Гүлші Қарпалақ сала. Ұлыбек Кеңесбаев. Так. Файт жоқ. Аяқмалада. Да, бұл жерде болу мүмкін. 95 игрокалары. Фул.
Бек игрокмен бірге біреу. Так. Байрам, не деп шайып отырсаң? Қара сала деген қарбақ сала деген одан. Да. Да. Чего? Сейчас закруток. Тема фантаси группалары файтқа кірсін. Ротациямен біргесірсін, и олардан көрсетеміз. Бізге файт керек. Ол жерде ТБ. ТБ, ФСФ, Жасик. Бұл да қандай демекер. Бас, ГП свала. Ничего. ГП деген геймпоинт па? Жігіттер. Так, граната. Еще Женя. Уже почти команда кіріп келді. Бұл жерде ТБ минус. Ол жақын еді. Доне қашып. 95 бар ол жақта. АК-47. Исламхан. Да, 95 бар. Байтталады. Бізге астырды. Да. Sen ГП емес, HP де? HP де? Hypergaming екен білем ғой? Так. Самбес. Ага, Исламхан. Красин. Так. Так. ВСФ села. Неше фул сквад бір адамнан жоғалған. Жоқсыз ба? ВСФ села. Неше фул сквад бір адам жоғалған жоқсыз ба? Ондай көптен не керек жетер. Так.
Цеза, мында ғой Цеза, жігіттер сұрағанlar. Так, команда сегодня жетіп кел. Еле фолтыры. Да, бір минус бар екен, мистер. Так. Гусар. Да, това Дони. Пускат харса, высоко. Нок. Да, еле хинайды еле. Прям босик. Минус. Қазір 12 команда, 33 игрок, жігіттер. Так, жігіттер. Қайсы командада файт бар? Гусар, ФСФ командасында да жақсы қилар бар. Монстер.Ражандамада үшін минус, 8 кел. Аталмай бұл. Алдындағы адамда, және қасындағы адамда 4 экспен атып тұр. Серік Қуанышбаев. Да. Енді... Эй, Серік, қой. Шеттен басқа жақтан команда келсе монстр ойсар. Так, едіге қарапайым бар екен. Андай игрок бар, D4 СК игрока. Стар. Герой не сделать. Да, скоримся. Енді фул келін жетер көрек. Және де. Ой-ой. Ой-ой. 나 니을 줄세 메가만? Ya sağa ninja mi? Ya siz mi? Ya siz mi bilmiyorum mi? Ya?
бөл. Қар арнайда қарды жолау. Алма қалайсың да? Стар. Старға қарсы қасқында жетер. 15 FPS, где-то 15. Да. Планами. Да, первый звук житер. Я 4. Нет, нет. Вот из куба. Да, өзінің қолында Vortex-тің. Бір өзі қалып отырыпты. Кингспор шықты. Да, сезон 6 килл. Казнады. Команда на 1 килл. Да, сезон. Жасауын көрсетіп отырыпты. Карамадин, Нұрсұлтан. Весов, Жасик Жиптер сұрау қалары. Скотқа қарсы қалып қойды. Жорасымен. Так. Бәрі қайызын құлда. Весов, Жасик. Минус. Ютуберлар жақсы ойын көрсетті. Так.
Да, связан. Қыш. Нок, және де командалас. Минус болып қалды. Және де ютуберлер, ойын соңына қарай жақсы өнім көрсетіп тұрыпты. Бәлкім топ алып кетсе. Или топ алған жоқсыз командам жігіттер. Ласферо, Миро, ютубер. Лизо Хамдет киллер, ютубер. 5 килл. 100 команда ойыншы. Игрок. Да, болды. Айгүр. Алтын ютубкалар байрам желіспей батықшы. Минус. Плюс. Да, фолл скот красава ходит. Так. Надо способ минс команда седа. Хоспатар. Нокос и пару попали. Полоскел. Кел, ютуберлер. Үшінші орында алды. Инс командасынан топ-1 9 келмен. Нукос едіге Оспақтар қамды Бека. Никімен өзгітеді. Инс командасы. Нонами Рамадин, Нұрсұлтан Мурат Катылар 6 келмен 2-ші орында. Ютуберлер 3-ші орында.
Бек, нет, Эмса. Как ноль. Ничего на вас засунь будет. Он баркел. Тему фантаз. ВСФ. Назар, Шкот, Тимс. Урам бойс, как что-то. Виталий Мотососа. Юрий Сидоринов. Також житель ВСФ тема подтверждения. ФС 0 ВСФ 6 километр Лонжонда Лада. Сейчас натыжа Сар жили 2 километр Лонжонда. НТ Турикан НТ Узбек командасы Фол Харсен житель Лада жақсы командайды. Құрам бойс житекел 95 каптылар. 4 орында 5 километр эксклюзив. Так, көптен бір активіміз бар 2 километр 15 орында МТ және игрока Ред командасы да активі жоқ қазірді 8 кило вообще АК-47 таза командамыз әрекет етіп тұрды өзі Космос Хелбай Макс Исламхан да көптен жақсы ойын көрсетуге болатын састап еді ғой 17 орында РК Андрео Фолола Қарекенова 2 кило Патрок Гейминг GTM КР ВСФ Карплат 4 кило ФС 4 кило 20 орында ВИП 2 кило РК біздер кеше ойынымызда бірінші екінші орын тек толқа жігіттер сондай нәтиже көрсеткен командамыз бүгін 22 орында 1 километр Донатер, Клеон, Житкер, 5 километр 23 орында 5 кило хлоп 23 орында Фокс Воин АТ Ултрон таза команда ғой Назар Константин Уса Асан Альфа как Пабло 25 орында YouTube Цеза ең көп килған игрок Тема Фантези игрока жігіттер ВСФ босс ең жақсы игрок ВСФ игрок NFC Поспатар негізі ең игрока ең ақыры килді алған игрок Инс командасы жігіттер топ так және де кейінгі ойынға атаймыз ба жігіттер так шайшылды Алло. Абдрафан аға топ тұр ғой. Және сіздің атыңыздан. Ой, кетіп қалды. Так, жігіттер. Так. Okay.
Не отырсың, қаяғындасың? Просто қарап отырамын ғой. Не істеп жүрсің? Қазір сөйле.
Так, жігіттер, дауыс бар тұрма. Осы жерге ассалаумағалейкум енді келіп жатқан. Жігіттер, давай. Лайклар басып қоямыз. Екінші ойын жігіттер қайтадан басанады. Арқайын ойнаймыз. Қазір уже 4 матч, или 3 матч полный ойнаймыз. Сіздер қолдап тұрсаңыздар. Одан кейін буткемп. Жігіттер, уже қазір 3 матч ойнасақ 4 матч болады вообще. Одан кейін тайын командар болса бірге 4-4 или 3-3 или 2-2 файт көреміз. Болмаса буткемп болады жігіттер. Анық болады бүгін. Так. Окей, давай. Так. Брат, жаңалық қой. Каптан, жеті ол каптан. Отыр. Tamam. Микрофон жүрсем ойына шығып қойды дауыс. Так, жігіттер. Кеткі екінші карта қайдан болады жігіттер? Асықпай, смело. Өзіміздің ойларымызды көрсек жігіттер. Уже ашылып отырыпты компьютер. Да, компьютерда жаңалық. Әрдайым компьютерда істеймін жігіттер. Өзі бар. Так. Қазір ID пароль келеді жігіттер. Екінші карта жігіттер, мен кіре алмай қалдым. Мен паук шығарып жіберді ойнап. Да, және болады. Екінші карта қайдан болады? Так. Маған неге уақыт қоямыз? Жігіттер, екінші карта қайдан болады жігіттер, ендіге оталар. Зүз болып қалды. Пабук мен шығарып жібердім. Дружбалың, брат, ник Усо Райзен. Болды? Уже толық отқан шығар. Жігіттер, менің друзьям 300 игрок уже толып отырды. Бәрі Қарабақстан. 301 игрок. Лингот. Да, друзья, кем виден жігіттер? Усо Райзен. Я болмаса друзьяда барсын. Рич. Самбет қолда. Қазір жігіттер ID пароль тасаланады. Аз кесін маған. Жігіттер ID пароль келді. Өзі кіріп көрем.
Onu saskı. Qanday mashina ko'raman? Jigjar, tez kirib olam jigjar, birinchi. Mana sağdan dedim. Uçu, o'zi mister. Misterdan жаңа байқамай қалдым жұртқа. Қазір қайтадан көремін жігіттер. Мынау ID, пароль постоянно бір болады жігіттер, жігіттер қойып қойды. Әкітте қайтар ойында? Так. Бірінші ойын. Жеті 25-85-72 пароль. 이거 마크 때문에 온다. 오다 물도 주지 그래서. Міне бірінші ойында жоқ қой жігіттер. Шаршап көрдім. Ağzınıza adam kızmamalı da diyorum. Қасыл қайта ғой. Негізі сұяқ мақұл ғой негізі. Білмейсің. О, дауыс келіп тұр. Ана өзінің дауысы. Завершить меню. Нет, наушник. Қанша ғой? Қайтарсын абым, 500 рубль ма? 700 күнде қалады. Есімі жазып қойып, Қан есімі шықпа, 50-ші жылы жазып қойып, бұрын жазып болған. Есімі соның бұрын жаза. Onlar дейміз о, есіміз. Korkudun ya esimesi. Bu basıyor. Не видно, но Tamam söyleyeyim mi? Tamam. Tamam. Sen? Sonra şemeleydiniz mi? Ya bu mu? Bu nasıl bu? Oğlum kovmayı da dediniz ya. Kaldı mı? Kovmayı da
Жігіттер тездетем жігіттер. Қазір басталып кетеді 22:58 минут уақыт бар уже. Бізде 5 минут уақыт. Почти 4 минут бір зат секунд бар. Ақша қашан аласың? Аликті салып өзің білді? Опять ойнай ма? Сен кәсіби болып істемей қалды ғой. Аликті сол болып болды. Жігіттер қазір ойында айырамыз. Қыздырамыз ойында. Тезірек кірін екінші ойын. Жаңағы екінші ойын есептелінбейді жігіттер. Біз кіре алмай қалдық. Бізді пабг шығарып жіберді. Еспей де қалған аш деген көркіміз. Жігіттер одан кейін ертең ең жақсы файт көрсеткен жерде, егер стримге түсіп қалған болсаңыздар, әлі болса файтты қалдырмай көрсетуге әрекет етеміз. Жаңағыдай шортс видео жаққа и ютубтың шортс жағына, и одан кейін жігіттер тиктокқа салып барылады, инстаграмға салып барылады. Үш жақты бірге алып барамыз, құда қаласа жігіттер. И одан кейін енді өсу бастады жігіттер бізде. Бізде қанша игрок кірсе hem қызық емес. Жігіттер өзінің уақытында бастанады. Қой сөйлесеміз ондай жүгі. Evet, dinlemeye olmaz. Evet. Ne? Kazansan size. Şey tasarlıyorsa. O zaman Telegram görev mi? WhatsApp'tan mesaj. WhatsApp yok mu böyle? Bana mesajı var mı? Ne olacak? Akşasından ne var? Akşasından yok muyum diyoruz? Oradan uğraştık mıydı ama? Şey de 70 koyduk.
Жібердім ғой. Го, жігіттер, го ма? Кетті ме? А бұл барың соны ғой? Жігіттер. Да, біз егер барын алып көрсетіп ары кетеміз. Так, бәрі саз. Так. Да, басылау керек жігіттер. Жігіттер азыр уже 23:00 ме? Басылау керек. 23:00 басылайды. Бұл ярко кірді. CG Инс командасы. USS. Қарапайым қарекен. YouTube әлі бар. Жігіттер Инс командасы да көбейіп отыр екен. Ярко Волвес, Kings Power, FS. Так, жігіттер, ойын басыланды. Актив аз ғой. Актив аз. Себеп юркларымыздың бәрі алдың ойында кетіп қалды. Біз кіре алмай қалдық жігіттер. Одан бөлек тағы 100 адам ойнап отырыпты. Елі ойын таусылған жоқ деп ойлап тұрып жігіттер. Ал біз болса кіре алмай қалдық соның есебінен жігіттер. Барына қанағат етіп, екінші ойында қайтадан есепке алынбайды деп ойнап жатырмыз жігіттер. Қанша уақытқа дейін актив шыдап бере алсаңыз, соған дейін. Энто. Подожди. Что там? Классно ворот по. Житель бажасы. Так, житель, сіздерді толғап бір детемі. Командам қалып кетті. Команданың қасына алып жүр. Ол өзіңнің айыбың. Жігіттер. Бізде. Жақсылап береміз файтларға. Берс Хензо. Так, қарапайым қарекенге өтті Сантуш
Konami, Нұрсұлтан, Карамадин, Амура бұл жерде. Fastful және қасында. Және қайқада файт болу мүмкін. Exclusive Fragger, AK-47 Ирока, 1-2, және де. CG, весь ТБ. Да? Иса жоқ па, брат? Иса кім о? Никон айып толық. Азиз. Так. Ярко. Қарапайым қарекен Юрка. Fox, Voin and the Rich. Так, басқа жақта файт жоқ. Енді осамыз, 95 и ағызыр бар, бұл жақта және де файт бұл жақ. King's Power with Inns. Эрпо. Ой, толпы екі алып еді, жасик. Ничо. Бізде кіре алмай алдық қой. Иса дей бересің, Уса дешіш? Уса башқыр. Барысы көрсем шекетер. King's Power with Inns командасы шекетер. Vintage King's Power Inns with King's Power. Короче, қызық жағдай. Так, жақсы. Apache, Бека, Назарбаев. Так, King's Power, Эрпо, Вами. Стержение. Квами. Үшкінді. Бірақ модель береміз, арит косма. 3 күн алдын көріндің, одан кейін көрінбедің ғой, космо. Життер. Квами, неси. Да, бұл жақта ярко командасы. Ярко. Шыштеріміз. Ол жерде қайсы командар бар? Байқамай қапсыз қой. Қарапайым бар екен. Ярко. СС деген команда жаса. Ярко. Бола. Жақсы. Ол жақта қарапайым бар екенге. Ярко Зико қарсы. УСС Лион не істей алады. Бұл жерде 3 команда бар. Екінші
11-ші hamda 3-ші жігіттер. Еркіз екі болып қойды. Әттең. Так. Өзіңіздің видеоңыздың тезірек шығуын қаласаңыз жігіттер, Дидба деген админге жазасыздар. Сол жақта видеоңыздың шортс видеоға жақсы қайда файт көрсеткен болсаңыздар, бізде көріп шығамыз. Тез-тезден істеп, тез-тез шығаруға жігіт етеміз жігіттер. Мүмкін сіздің видеоң шықпай жатқан болса, сіздерге техничный слова. Эркзико ног. Короче, Айназар уже бар екен білемеген жігіттер. Сіздер сол күнгі видеоны сәнесін и нешінші минутта файт көрсеткеніңізді жігіттер көрсетіп өтсеңіздер болды мистерге. Сол жердегі файтлар жақсы істеген болсаңыздар каналдарымызға салып барлық жігіттер, өзіңізге жақсы качестводағы именно сол видео керек болса, өзіңізге мысал беріңіздер. Осылай. Бәрс Ханзо. Ханзо не істеп жатыр ол жерде жігіттер. Жаңа жақсы файт көрсетіп атыр едіге. Жаңа жақсы файт көрсетіп едіге. Жақсы күнші. Ингридианты көрсетесің. Брат, қатып қалған ба? Қатып қалған жоқ бұл. Мына жерде Өзбекстан интернет жігіттер. Бұл жақта FPS қырып отырыпты. Винтейшн хам. Пауэр игрока. Держимся. Жүз болғаны белгілі. Карамадина. Нұрсұлтан. Жас игрокалар ұқсайды. Отырсын қыра. Кейін Нұрсұлтан бірге күтіп аламыз. Екі карта бар ма? Или екі карта бар ау. Жас ойыншы болса жақсы күтіп алды. Ілхам. Ханзо. Қазір екі ойын атмен болған. Да, жігіттер, екінші ойын атмен болды. Ридба, задержка дым көп емес па? 50 адам жүр қазіргі момент. Сезам, екінші ойынға кірмей қалдым. Екінші ойында қайдалан қалдым. Задержка жоқ олыма. Почти жоқ. Қалайсың, Сезам? Аман-зама? Бағана жазып ең, олыма комментім оқи алуға елі үлгермен. Ең бастағы комменттер оқи алмай қалдым. Задержка көп емес. Мынандай да. Екінші ойында қайдалан қалдым. Сәл екінші ойында ойлап болдыңдар. SG жақсы жаңалық және екі атабы SG-ге амандаса Девел әптен көрмей ағыр Глаб Топта подарка игрок емес. Так. Бірге екі. Минус. Кеза қалай. Кеза емес Цеза ғой. Жігіттер, Мирамар. Мұнау біздер ойнаған каткама я тағы бастаған ба? Тағы бастал жігіттер.
қайтадан басланды. Не болып кетті? Брат, Мирамар таусылды. Біз 100-дан басқа Мирамарды, сіз басқа Мирамарды жүрсіз. Жігіттер, қайтадан басладық. Мен кіре алмай қалдым ғой. Мейірбектен кім? Мейірбек танымаймын жігіттер. Ана шорт видео салып отқан не ма? Мейірбек. Не болып кетті, брат, Мирамар? Ереке қалайсың, Ереке? Жігіттер ендігі өткен башыға салмарым. Мирамар картасын жігіттер қайтадан ойнап отырмыз. Сіздер ойнап болдыңдар. Енді қолдап отырсаңыздар, кітті азғын тайырлап отырсаңыздар жігіттер. 3-ші карта болады. Одан кейін және 4-ші карта, 2 карта. Ярка тұрма. Ярка көреміз жігіттер әзір. Ярка бар. Айназар тіреді. Менімше аласпасам Айназар. Бұл жақта Инспен ХП файт болады. Бізде файт қылмаған соң жібердік. Нұрсұлтан. Розы бұл жақта 2 килл. Команда есебінде. Так. FS. Full. Инс. Инс командасы. Еркі командасына қарсы. Ойнақ екен. Ой, не бар? Қышақтың не сол? Жолағы. Қой, Цеза емес, Кеза шар. Қайдан білейін? Цеза, өзіңнен сұрап, Цеза. Цеза сам ба, Кеза сам ба? Тағы қайтайып жүрген болсам. Жігіттер, еркі болсын, басқа сөзін бәрін алып көтілімші жасы қалай өтіп жасы. Еркі Айназар. Бұл жерде Айназар түрі. Команда капитаны еркі командасы жігіттер. Ау. Айназар. Хайлайтын көрсеттік жігіттер. Еркі командасының жүркі. Айназардың иманы сол үшін шортс видеосы көрдік. YouTube каналымызда жігіттер көрсеңіздер болады. Таздың кеткен жігіттер лайк басып, подписывайтесь, басып отырамыз. Таздың кеңелер. Инс командасы. Мафия, Анукос, Айназар. Иман осы жерден жақсы файт көрсетсең, жақсы ойын көрсетсең, иманысыңыз және шортс видео шелінеді. Жігіттер, шортс видео иманысы жақсы қайырды файт көрсеткен болсаңыздар, сәнесін минутын тастап қойсаңыздар жақсы болар еді. Иманы сіздер үшін тезірек шығады. Біздер болса бір жеттен жігіттер тастап бара береміз. Айназар. Так, файтар. Сиджи и мягко King's Power. Да, Инс командасымен King's Power файтқа кіріспеген екен. Нұрсұлтан. Көрдік, хан менен Ханзон қалай жоған. Чустар игру екен. Қазір? Қазір шығар жіберіп телефонды саламады ғой. Одан басқа жасына шығып көрді. Оны өткізгенде көрсің өзі бесің емес пе, тамам? Өзі бесін сәм жесе. Салғамай бесін кетер ма? Ол не кеше? Минимальный курс. Баласы қайтшы ол? 5.000 жинетші ол? Як? 5.000 сомның тұрғыз осы? Бірақ басқа ойынды алып беріп атсың ғой. Яқ, басқа ойын емес жігіттер. Именно екінші ойында жігіттер қайтадан басладық. Анаға картаға бізде кіре алмай қалдық. Өзірлі болсын башыңыздан. Үшінші и төртінші карта қайтадан басладық. FS группа.
Уа! Ё-моё, жігіттер, движение қарап, әрекетіне қарап жігіттер. Нұрсұлтан. Мұндай күшті игрокқа ұқсамайды, дегенмен мына жігіттер именно топовый игрокларда нок қылудан тоқтамай жатыр. Сейчас игрок King's Power кіріп келуде. Ерпо. Не ноить. Квами. Кто отсаңыздар болады жігіттер. 3-ші карта, 4-ші карта болады. Еле. Так. Так. Да, инс села. Инс әрекет етіп атырыпты. Сіздеріміз. Моне инс. Қазірде 2 килл. SG бар. 95 командасы. Бұл жақта қарапайым қарекен ұрпақ. Ритпа, Фан, Комчик, Альфа, Қарақарылпақ. Бұдан Энкес, Нокус, Киберспорт. Нұрсұлтан. Фулскотқа барса. Қалай сақ роботтар. Кенегес PUBG өзін қатасын. Так. Пинк жақсы бізде. FS with King's Power. Так. Атвек Кавджин. Сюрик. Атвек Кавджин. Біздерде білет жіктер. Актив болмасаң, дел болмасаң. Долларым алышмыз жіктер. Кет. Именно мен актив тынбай сыйлатқан жігіттер айтайын. Сезар қанша уақыттан бері кәдет сыйлатыпты. Қоламасынан болмайтын игрок. Инсейн бар. Ол да тынбай атыпты. Бізде актив бойынша. Квами бар. Минус. FS. Да, жоқ, айландырып көрсенсен бір комнатта тығылып ұрысқан бар. Квами. Экзе 95, Еблар Инкас. Вайн, Рейч, надо улеть. SCG. Нукус. Да, Нокус. Инс командасы группа жігіттер қазірде формаға кіріп отырып, ассесте. CG. Пинг жақсы қазірде. 8 команда, 19 игрок. Жігіттер 55 адам кірді. Азет ойнап отқан шығарсары. Пинг зор. Нокус. CG.
95 командасы фул жоғарыда. Саналысқан гранат. Нағзе. CGG Юрка. 4-2. Сонда да пинг-понг бұлтамайды. Сіздер алдыңғы ойында көрген жарыстар рейд PUBG. Қайдан білейін. Инкес. Және де. Инкес. Дима. Ой, рейд бофан. Что за King's Power келді бұл жерге? Зажим. King's Power игрока к вам идет. Және Квами қайту жоқ. И командаластары келуде. Ярпо. Не ноить. И Квами отсюда гранатаға. Хомщик. Ярхарлапақ. Предний урока. Так және де. Екіге 3. Жақсы жағдай. King's Power. Хомчик. Аха. Гранаталар. Жақсы. Екіге 2. Қазір жағдайда. Және гранат отсюда. Хомчик. Командаластары нок. Бірге 2. King's Power'ден жақсы ойын. Ярпа. 4 команда 9 игрок. Жігіттер қазірде. Бірге 2. Қарапайым қарекең игрока. Бәлкім 2 он жоқ жүрсе. И 95 әлі атып бұл жерге. Да. Инс Маке. Және де қасыл көрсіліма. Августа. Абды команда жоқ. Ойнап кете аламын ба бір карта болса да. Ойнай беріңіз жігіттер, неге болмайды. Ұйықтамайлар, шаршамай. Ойын PUBG. Жақсы, шүкір. Узыпларда бар ма? Узыпларда бар жігіттер. Нешінші карта мына? Екінші карта. Бұл жоқ па жігіттер? Атсатын. Ашылған ба. Бірінші карта ұлтамады. Жігіттер, ләж болса. Файтта кіріспеңіз мақұл. Машинаға мүнбен. Сіздерге фишка. 60-70 игрок қаламадығы шеттер ләж болса файтта кіріспең. Бірінші лутқайға қылың бәрі-бірі матысқан мен мазан сұмайды. King's командасы. Аттен. Минус. Ол жақта пайдаланып қалуда. Деген білі микрофон елі бар.
95 қаяқтың командасы. Соны өзім біле алмайтын жігіттер. 95 деген команда негізі екеу. Біреуі төрткіл, біреуі нокус. Егенде бұл стример сені көрсін. Қане стример? Сіздер стрим басың, именно мен көремесіздер. Қырғызстан не ба? Қырғызстан де? Аугусто. Бұл жерде 3 команда. 5 игрок. 2-2, 1 соло. Жақсы. Опытқа ие болды. Ритмова. Ерпа. Нендоич. Фол. Даматерлер ғой. Да. Даматерлер. Минус. Аттен. 95 игроклары. Кай. Да, донатерлер. Көрдіңдер ғой жігіттер. Келісалтлары жүр бәрі. Так, жігіттер. Так, жігіттер. Kings Power командасының топ 1. 14 килмен. Бірінші орын. Квами, Ерпа, Неноид, Эмокавер. Да, Квамиден 5 кил. 40 пара берді. Группамыз 14 килмен. Жақсы. 95 командасы Кей жақсы ойын көрсетіп, соның арқасында деймен. Екінші орын 95 командасы 8 килмен. Да, КРКВП, қарапайым парекингамдегі Хомшик. Хомшик кил аз ғой. 3 кил барды. Инс командасы 4-ші орында. Алдыңғы ойында 1-ші орнаған команда 3 килменен. Нукас Киберспорт как 0. 5-ші орында. Нұрдаулет 0. CG 5 кил. Войн Фокс Северич как 1. ФС 4 кил. Оскар Ласки Визаро Моне как Шандама 0 кил. Конами Мура Нұрсұлтан Крым 1 как 2 кил. РК Қолдаулас Зико Айназар как 6 кил. АК-47 таза команда 1 кил. Сидзи ТВ Хусер Клаб как 1 кил. Инс командасы Апачи Бека Назарбаев как 1 кил. Пэрс Винтейдж Kings Power 2 кил. Сезар Ютуберлер 0. УСС 0. Да. Каримов Леон Паровой Мисыр. Рейно деген атын жақсы мүспет жігіттер. Қарапайым қареген игрока Сантуш 0. Эксклюзив игрока Фрагер 0. Да, эксклюзив. 95-ке ең көп кил қылған игрок. Себебі 55 игрок кірген ойын үшін 6 кил жақсы. Да, FS Wizard ең жақсы игрок. Kings Power игрока Ерпа. Ең ақыры кил қылған игрок. Салон.
Жігіттер уже 3-ші картасы болды. Куб репорт алдым. Уж ойын бір аптелік сүріп алып қойды. Так, не болып жатыр. Опа, здесь главный состав кірмеді. Ничего, болмайды. Зен жоқ жігіттер. Да, қазір көрейік контентіңгі. Фес, мындай. Ойын PUBG. Не контентім маңайын? Жігіттер ешқандай звонок ала алмаймын. Так, қазір ашылады. Так, ID барды салынады. 3-ші карта. Жігіттер ID уже салынады. Эрамбил ғой, ау. Бека, бізде өзіміз состав білесің ғой тұрба. Таймыз ба? Растанам веб-камера қашан енді. Веб-камера уже таймыз ғой, дегенмен сіздер актив болып подписывать алып басып. Короче, жігіттер, жақсы не қылып алайық. Және де бір стримерлі қосылсын, конкретный шоқысына шығайық. И одан кейін жігіттер адышып отырамыз. Біздер кірдік не? Одан кейін PUBG-ден жатты. Жігіттер, міне техничный емана слежін. Да, Османға тасайды. Сәрге тасайым Османға жігіттер. 754, 65, 80. По кайфы жігіттер. ID про YouTube-та. Так, жігіттер, правда үшінші ойын. Да, қыздырамыз. Так, біздер
Осы жерден жігіттер айлар жаңадан кіріп отқалар. Бізге жаңадан қосылып отқалар жігіттер, подписывайтесь басып қоямыз каналымызға. Так. Best moments. Einazar. Best Так, жігіттер. Друзья, алың, брат, медведь. Эна, вообще так, жігіттер, славимыз ғой, Эна. Эна командасы. Не болып кетті. Көрге беріліп кеттіңіз бе, мені қуып кетейін бе, жігіттер. Так. Да, ондай 12 минут емес бізде. Уақыт қанша қойдым? Қарамаппын ғой. Жігіттер, телеграмға бассақ, өкпелеп қалар баларымыз. Так. Думаю, ондай уақыт көп емес, жігіттер. Қосық қойың, брат, қосық, не қосық? Да, YouTube шорт жігіттер еледі, селеді, просто так азғандай түртіп көрдік. Да, сізге болатын зат. Не қосық? Так, ВСФ тайын, да, ВСФ көрем, шетер қосып қойын. Да, рахмет, деген қой. Окей.
Го. Старт еді жігіттер. РК. Да, аватарка өзгерген бе РК, да? Алдыңғы қалпақтың флагы тұрған аватарка зор еді ғой. Да, аватарка өзгертіп отырды, бірақ РК сіздер өзгертпегеніңіз туралы деп ойлаймын жігіттер. FS бұл жақта. USS бар, GTM. ОСФ фол жігіттер. Рәжбесі 13. Астар. Тегілеріңіз бірде қысаңыздар жақсы болады жігіттер. Бірақ ондай емес. Сіз ютубында қиямет өнеді екен. Бірақ ондай емес жігіттер. Сіздер күшсіздер ғой. Саған ютубтағы деп жігіттер әрдайым шығып кете берсе ойын. Темім оққан дәрсел Сезай өзінің командасымен бірге. Хигже. Да, қарапайым қарекен игрок Азиз, Мико. Қош келіпсіздер жігіттер. Инкастың көзкілі өрсі CG, Инс. Так, жігіттер. Жігіттер бізде. Ау, басылай бер, ау, алым. Брадан. Күтіп қалды ғой балар. Жігіттер. Да, мияқта күтіп отыр екен ғой. Старт go, жігіттер. Старт. I will not alone. Элоин. Квами. I will not alone болады. Алоне. Сен оқылуын айтып отсаң. Алоне деп жазады. I will not. Так, жігіттер. Так. Уақыт кетті. Бізде.
Просто турнир ойнап жүрміз. Барымыз қандай болды. Үміт әмеге Карачи Темов. Тем қарекең рока. Үміттер уже давай коммент оқимыз. Сұраулар болса береміз. Стрим бастадым жүргендерге жетер сұраулар болса. И береміз жетер. Ақша берема турнир. Отсаңға басар ғой турнирлерде жетер. Қазір. Так, жігіттер. Шар бойынша графикалар туғылап, FPS көтеріп алып, жігіттер капалар көрсетім. Есіме оларды, еналарды. Да, Kings Power Kwami. Бір-біріңіз құрметтесеңіздер болады. Солай. Жігіттер, жақта файт. Инс командасымен қарапайым қарекең. Жігіттер. Біздер файт көрсетеміз, енді фул болдық. Так, Apache, Амбека. Бұл жақта Сар командасы. Жігіттер. Одан кейін айтарым. МС командасы Марисер жігіттер. Азар қайсы командада ойнап жүрсіздер, бәрін білеме жігіттер. Көп түстен ала бермең жігіттер. Тамырыңызбен тазалап түсемін. Еп шығарсаңыздар. Ярко Леганда. Цезадан ойын, қазірде. Так, жігіттер. Цеза қайда? Ярко. Да, біз бөлген сол адасып болып. Қандерсіз, берілмей қалдық. Жігіттеріміз. Не деген бетон команданы жігіттер жауып тастады ғой. Тең, Цеза. Ішіңнен сөгенбе пайдасы жоқ, алып бере алмай қалдым. Шыққаннан кейін көресің ғой. Мен файтым пайда деп. 6 килл. Тентак, Кен, Друг, Винсмок, Леон, Темов Пантесі көргі Цеза. Бұл жақта ВСФ Жасик. Жігіттер, мен өзім алып беруім қиын болатыр. Үлгер алмайтқан жігіттер файтларыңызды. Файтлар оға да тез қылбастар. Маған да поддержка шабында стримерлер керек. Деген мен Өші, есат қылмай тұр, мен келдім деп атырыпты. Болмайды ол. Практарымыз актив болыңыздар керек жігіттер. Жігіттер, практарымыз актив болыңыз керек. Мен қолайма практарда актив болған юкларымызды. Поддержка беремен. Не сұрасыңыздар, мәсін стримді қатешілік болса, ебіліп түсіндірмей беремін жігіттер. Ешкімнің гәпіне сенбең жігіттер, мен өзіме хабарласын. Түсінбетқан жерлен солса жігіттер. Мико. Бұл да қарапайым қарекең рока. Бұл жақта Инс командасы. Жігіттер, ешкім гәпіне сенбең. Бұл жақта
Инсапачи, Бека, Назарбаев, Мико, Карапаем Харикинго, Ого Азиз, Джага, еще. Так, жігіттер тем Харикин, вообще дозор, рахмет. Все, давай коммент жазып тастаймыз, тоқтамаймыз. Сағат әзірде 12 или 3-ші ойынымыз жаңа осында 4-ші ойын бар. Қалесеңіздер, жігіттер 4-ші ойын болмайды, и оңырына буткем жібереміз. Көптен бері қыла алмай жүріппіз. Лайк басың, баспаң бәрібір сол буткемп болады, жігіттер. Өздері көп жоқ. Қыла береміз, тоқтамаймыз, ләжуса. Мастер. Еко, Джага. Ого Азиз әрекетте. Инс командасы еле бір жерде тоқтап қалған жігіттер. Жинастыр ондай өтіріктерді. Антнаун персона. Өзім нонайым болып алып не деп атсын. Стрим. Қашан бастанда стрим? Сен қашаннан бастап не десен? Қашаннан бастап инфо білесен? Рашид. Рашид. Қандай инфо білесен? Именно бүгінгі стрим басталғаны ма или қашаннан бастап? Так. Бұл жақта террор. Меніңше конкурентланыс игрок. Так. Здесь Инспека, Назарбаев. Брат, капыларды көрсетім. Капа, Kings Power. Да, топ-1 алды. ВСФ, бұл жақта видеосы бар. FS, NKS, FS, және де қарапайым Харикен, КР Қырғылпақ, Star. Так, Леон, КН, Kings Power. Жігіттер толмады Kings Power'да. Көзі көткілер бар. Фанатлары болса бір қарап тұрып не қады біледі. Kings Power бұл жақтан ноқлер отырыпты. Қаяқта сонда? Қаяқта Kings Power фанатларын сұрап отырсыздар. Онда ерте жауып кететін команда емес еді ғой. Kings Power. RK минус Kings Power минус әзірде. Full, XS, Phantom, Stranger'лер минус қазірде. ТБ, CJ, Star, Club, қарапайым Харикен. Инспека. Бұл жерде. Ого Азиз. Жақын болу керек. Оларға. Нико. Не істеп атырпы. Да, Нико бұқылда. Ого Азиз. Біздері файт көреміз пе дейбам. Қарапайым Харикен әмде. Инс командасынан жігіттер. Так, жігіттеріміз. FS NKS бұл жақта ВСФ Хомчик GTM игрока ВСФ Джасик как ВСФ Konami 13'ті көрек. Konami 13 көрем шықтыр қазір. Модерлер или админлер көрек шықтыр. Маған осы. FS шаха. Так. Нема отырыпты. FS, RK юртладырыз. F- ВСФ базылатырыпты. Әргетте, Экзотоми. Ого Азиз, но қазірде Инс командасы тактичнее оғада пысып команда екен,
жігіттеріміз. Бұл жақта Team of Hunters бар еді. Қайда? Так. Team of Hunters келеді тұры. Көреміз. Жағы. OS Мистер Террор. Назарбаев. Мико. Микода топовый игрокардың бірі еді. Стар герой. Апачи. Инс командасы. Ассалаумалейкум, брат. Қалайсың, мама? Амансың ба? Барсың ба? Көрмейсің ғой? Так, және де Инс командасы еледі тоқталуда. Қайсы команда бұл команданың өкпесін басып тастады? Так, 13 командасы. Вокес, Лорд, ротация мелгес ротация қазірді. Шеха, ВСФ, КН. Тема фантазия ұйқыларымен бірге. Жігіттер, ендігі өткен баршыға ассалаумалейкум жігіттер. Подписаться басып қоямыз. Ағза болып отырамыз. Қазірде не өп кетті, жігіттер түсінбей қалдық па? Да, минус жігіттер. Қол қалып бере алмай қалдық. Вообще успеть етпей қалдық мына файтқа. FS. Жақсы ойнап кетті жігіттеріміз. Основной составы FS-тің жігіттеріміз. Ой. Науэкс, Фрозен, Оливек Дарк жігіттеріміз. Қызық болды ғой. Осы жігіттер жоқ жерден реакциялар көрсетіп жүріп атып той игрокlarымыз. Тез алып беріп кетпесе болмайды. DJ Jaga бар ма? Көреміз қазір. Қосып шүкір, жасыда білетіңіздер. Жігіттерге ендігі өттің башын саламайды. Жігіттер пакетті басқаямыз. Азыңдегі қабыруға да көп бізде. Лайк басып отырамыз. Ұмыт кеткендер жігіттер. Так. Инкес, Junior. Бар, ага. Так. USS деген командамыз бар бізде. Full актив болып отырыпты қазірде бізде. Жақсы. Қақлада файт. Қайсы команда бір-біріне оғада жақын. KRX Сези. Мумия. Инфернум Каска. Басты. Жігіттер, телеграм группа и каналымызда хабар шығар жігіттер. Қарапақсы болып қоямыз. Ой. Біздер модельі қайда жігіттер?
DJ Jaga, 4-нче карта Мирамар. Да, 4-нче карта Мирамар жігіттер. Да, Мирамар болады жігіттер. Қалайсың көке? Жақсы шүкір. Қалайсыз жігіттер, амансыздар ма? Да, Мирамар бұл өзі 4-нче карта жігіттер. Так, читер емессің ба? Ой, сен. Бұл меге алып жіберіп тұрсың ғой сен. Идеальный запал ғой. Жігіттер. Оз X8 деген жігітімізға бам бере берсеңіз болады жігіттер. Мынау не зат мынау? Четімей. Не зат мынау? Теректің арасын жіберіп тұр ғой жігіттер. Да, ең сыйлы. Не зат мынау? Брат, қалайсыз? Жақсы жігіттер. Да. Читемей не затен жігіттер. Ауыш емеспін ғой жігіттер. Сіздер де ауыш емес шығарсыздар. Көз көріп тұр ғой. Құлақ естіп тұрсам. Ой, стрим снайпер хуйня жігіттер. Мынаны қараңыз жігіттер. Мынаны қараңыз. Ой, мен еле артқа қаратқан жоқпан, картаға қаратқан жоқпан жігіттер еле. Тауып атып тұр ғой жігіттер. Еще АКМ қолда. Читер. Полностью читер. Еще атқанларға түптіпті бұны. Оз X8-ге жігіттер бам бере берсеңіздер болады фул. Әтті мен әулемдім, бам бере алмаймын оған. Жігіттер, көріп тұрсыз ғой. Жалбы тасы алмаймын жігіттер. Брат, болса бер, молодец. Сөвер тоқтама, рахмет жігіттер. Бам берсеңіздер болады. УСС жігіттер командасы Каримов, Парабой. Языр біріңізден оп қосаңыздар, еле минс қосаңыздар, бам берсеңіздер жақсы болар еді. Ава, мен өзім жігіттер алпамыз рибамен. Так. Ана қараң жігіттер, қарайды да? Еще баратқан тие береді ғой бұны. Еще 4 килл. Сенде читерлер үшін 4 килл аз. Читерлер қолға түсіп қалды. Соғын жек теректер бар. Ол адамға көрініп алып тұрған жоқ. Еще атқаны бар тие берсе жігіттер. Жерде үй бар ма о? Ой. Қиналып атқан жайыр ол жігіттеріміз. Не болып кетті мұны? Қалай мұнады? Бешара. Тау алмай атыр қара жігіттер. Сонша терек бар бұлардың алдында. Парабой. Итпен іздеп атыпты, болмаса өз деген командам жақса. Best Boy. NKS Junior. Бұның ойын көреміз қазір. Да, NKS Junior. Бам болсаңыздар жігіттер. Командаңызбен қосып кетесіздер. Мынауды. Дым идеал. Junior. Егер сенде чит болса, қазір Junior NKS. NKS деген точка деген команда full кик болады жігіттер. Себебі басқада игрокlarымыз осылардың арқасында минус болып кетеді әттең. 13 командасы OKS Star. Так, еще үй болмағанда. Так, жігіттер, мынау теректің арасынан асып тұр ғой мынау. Не затмау. КП кланы хақында пікірің оны. Қандай деймін мәселен? Ерболат Тілеупаев. Kings Power. Белгілі клан ғой болды. Оны мақтауым шарт емес қой Kings Power'да. Желдің командасы ма? Да, қазірде актив жақса кеятырыпты. Әрекет бар Kings Power'да. Составы күшейтіп атырыпты. Мына игрокқа мен 5 кетіп отқан. Кем, еще 6x, еще терек, қызық емес. Бір қарап тұрып, игрокта болып тұрып ата береді ғой. Жақсы жетеген әжіктер. Так. Екі қызық, екі игрок. Басқаларды алып беруіне не мәні қалды?
Мынандай читерлер же. Ондай читіңмен қосып. Мумияңмен қосып үстіндегі банға кіріп кеткенсің да. Стар командасы. О. Junior. Junior игрокымыз hem чит бар ма? Стрим көріп отқан болса мүмкін жасыратын шығар. Дегенмен де 2 игроға мейіз қыла алған осы командадан игроктарымыз. Так. Жігіттер пікірлеріңіз осы игроклар туралы. Стрим көріп отқан шығар да. Имана жігіттер, читер көрсетейін. Ойбай, алпамас сен ізге қаратып бір қарап көр. Сенаторам өйтіп аталмайды ғой жігіттер. Сенаторың Якудзаң Аслан бойыңа өйтіп аталмайды ғой жігіттер. Біздегі инсейнлерам өйтіп аталмайды ғой. Не зат мынау жігіттер, не зат мынау. Junior'да көреміз. Міне жігіттер әзір, чит көресіздер. Мумия болса hem қиналмай ата тұрыпты. Ізге қарап қайтарып көріңіз жігіттер видеоны. Әкем ятты деп атпай атқан шығар. Жаңа атыл болса атыл керек қой. Алты команда 18 игрок. Қазірде командалық ойын. Игрокларымыз есабына қарайтын болсақ. Мында дейм. Игрокларымыз бар, значит. Yes, for Rich and Кәс Junior. Болды атпай дені, да, атпай тұртты ғой, чувствойлар. Бәлкім чит шығар, стримді көріп ала жалғау болып атпай тұр. Да, өз білді қой. Бұлар звезда болып кете жақ болған ғой, как біздер оларды көрсетпей қаламыз. Как біздер басқалды көрсеміз, как деген көріп. Ооо, біздер аузым сашып көріп жігіттер, олай. Junior. Көрінбей тұртты ғой, есат жігіттер. Junior сен көрсет. Автоматын көтерілмейді. Так, я. Кулак, я. Мені машинға мыңғазы өзім қыраман деді. Қазір енді қырат сені игрокларымыз. УСС, қыркен, хомчик та су жерді. Жігіттер, модерлердің бәріне модер алып тастадым. Жігіттер, именно кімнен? Саламалейкум, Ритба Абдыраға. Жақсы, енгес игрок Crazy, жақсы. Сұрама. Стримге өмет рахмет, жігіттер. Еще Акемнен мақсат амайды, именно чит Акем һәм 5-13 шығарылған еді. Естуім бойынша жігіттер.
Маған модуль берсе, бермеймін саған. Бүгін кіріп жатсың ғой, сен өзі уақыт қойып аласың мынандай, не? 4 күннен бір кіресің сен, Жәмшит адаспасаң. Жоқ болып кетесің де 4 күннен бір кіресің арасында. Өзі 2 күннен бір кіргендерге модельді алып тастап актив болады, мен модельмен жақсы боламын, актив боламын дейді. Жоқ, ұйқыларымыз. Тек левинг-ға жақсы болғанда. Да, модель Алишерді қалды ма? Да, Алишерді қалды. Да. Хотя ойынға кіршіш. Так, Каримов. Читерді қазір қолға түсіреміз деп атыпты Уэстес Каримов. Так, граната. Давай! Біздерді қуағын қаламыз. Молодец. Ой, қойба шешіп қолданынша. Читер. Каримов саған лайк. Каримов топ жігітер. Маған топ. Кімсен көкең. Маған нақ керек мадыр. Да, Томми сен өзіңсің ғой. Білем өзің. Так, Энкес Джуниор. Бару керек қой. Так, Каримов саған сенеміз. Кір. Бұнда читерлер азаплан отыру керек. Мен біздердің топ игрокlarımız. Болды, алаң қылған өз жетеді, тұрғыз алмай қалды. Каримов болды. Файтқа кірсе бер. Таныс білесіз қойайық. Ербақ қой. Ойын көрген жақсы қой, да, Энкес Крейзи. Әркімнің өзі ойы бар. Дейсің ғой. Так, минус. Каримов жақсы топ ойын көрдік. Молодец. Каримов топ десек те болады жігіттер. Себебі. Жақсы. Файт көрсетті. Томмиға модель беруге болады. Осы так қаншада берген ойыншымыз. Деген мен сен қарға аккаунтың бар ғой, Томми. Сен мен ойнамайын болды, да? Көреміз де, Жәмшит өкіріп. Так, бес. Модердің, хотя модердің қадыры болсын біттір. Так, көрдік. 13 командасы жоқ жерден. Стар, бұлар 6 кел. USS әмде ютуберлер жақсы ойнады. Каримовтен топы ойын көрдік. Читерді қандай гранатамен өлтіріп, біздерді қуантып қалды. Мираман мен Алишер отач. Шанс көп. Миран мен Алишер. Да. Аттең. Деп атыр едім. Ничего. Жігіттер, лайк басып, подписка басып, актив болып отырамыз жігіттер. Қолдап отырамыз игрокlarımызда. Елі 4-ші картамыз бар. Қалесеңіз 4-ші карта болмайды. Қалесеңіздер жігіттер, өзіңіз дауыс қоямыз. Қалесеңіз буткемп, толка буткемп. Сақыреміз. Не істейміз жігіттер? 4-ші карта болсын ба? 2-ші картада андай болып қалды жігіттер. 2-ші картада андай жағдай болып қалды. 2-ші картада біз кірмей қалдық. 2-ші картаны қайдалан өткіздік. Соның есабында 4-ші карта енді болу керек. Қазірді Стар әмде 13 командасынан құрылған команда 6 келмен бірінші орында. USS әмде ютуберлер 5 ойынмен бірге 7 кел. USS Каримов топы ойын игрокен көрсетті бізге. Ридбафан, Альфа, Агзе, Томми. Да, Хомчик, бұлардан 6 кел. Энкес, как бұлардан 10 кел. 4-ші орында. Жақсы. Да, Мирамар жіктір. Да, Мирамар ма? На душе житер. Давай жазамыз Мирамар болса Мирамар, и болмаса буткемп. Ерангел қатып атқанда буткаға түсіп Ерангел мен бутканың размері бар дейді жігіттер. Ешқандай өзгеріс жоқ, тек просто анау жасыл, анау сарыды. Так, старый герой ESX, Гоза, Террор и Мастер. И Мирамар қайтамыз жігіттер. Читерлер фул қайта. Полностью читер екенді көрінеді. Бен көтеріліп тұр, әммеде. Санукта үметі кеген ап кетеді. Санукта по кайфы жігіттер. Өзіңіздің реакцияларыңызды көрсетесіздер.
буткемптен сыртта файт болды ма, іште буткемптің өзінде файт таусылып қалды ма, сразу кейін ойын бастап кетеді. Бізде солай еді. Мирамар. Брат, каналың бар екенін білген жоқ адам. Енді біліп жатырмын, брат, қолдан келгенше қолдап қолдаймын. Алпам сандуғашқа рахмет. Так, жігіттер, телеграм каналы, телеграм группамызда келе хабар жоқ, қандай бар. Телеграм группа канал, ссылкасын тастап қойдық. Біздер таныстыруды давам етеміз. Дехонскел, СБ, Рейдж, Evil Escape. Как бұларда 3 килл? Ого, Азиз, қарапайым қарекең бұлар. Мико әмді Джага 0 киллмен аттең. Сонша файт көрін істеп күтіп едік бұлардың да. 9 киллмен FS 8-ші орында. Инс командасы аттең. 2-ші картамыз ба? Бірінші картамыз беді. Так, жігіттер. Ем кетіп қалды. Адас просақ, бірінші картамызда Инс командасына топ көріп едік. 2 килл. Және Инс командасы бұл жақтан 1 киллмен аттең 10-ші орында. ВСФ 8 килл. Жасек, Ерікі, Кинг, Шек, АДР Шаукат, 701 командасы моментта мори бұлардан 0. FS 4 килл. Evil Not Alone. FS Шақамен Медведь, как 2 килл. Жігіттер FS Ласки, Оскар, Уизару Мани, как бұларды тұрды. Темов Хантер жігіттерімізден 6 килл. Леон, Тентак, Сеза, Хамде, Винсмок, Кен игрока. Кенлар жігіттер. Фул киллуын күтіп қыламыз. Кен, жақсы команда бұлда. Инкес Дима, Яркі қолдолы, Инкес Ақсақал, так бұларда 3 килл. Жетем Хомчик. Хомчик Ми, Тимофей, Граф и 1 килл. Конами, Карамаддин, Алико, Нұрсұлтан 1 килл бұларда. 18-ші орында бұлар, 19-ші орында Kings Power. Бірінші орын алған командамыз еді бұл. Екінші картамыз Ярпа, Квами, Нема Кавер, Kings Power игрокан Неноид 4 килл. Қарапайым қарекең игрока Сантош, Хусер, Олубек, Главка 1 килл. Юго Легенда, SG Oxygen, Кар, Starflix как 0. Патруль Гейминг, Дава, Геймер, Псех как 3 килл. Инкас, Киберспорт. Патруль Гейминг, XS Академик 4 килл. ЯРК. Бүгінде 10 ойын ашылып атқан жоқ. ЯРК командасының 2 килл, 24-ші орында. CG Туран Бойс, КМБ 0. 240 километрдік игрокымызы 5-ші орында жаласқан екен аттең. Брат, біздің кланның авасын қойыңса, стрим абойға қоямыз жігіттер. Ертең өзгереді, аватарка таза, стил уже таза, стил өзгеретпіз, бір шеттен әр түрлі заттар қойып көретпіз. Одан кейін бір темпті давам етеміз. Чортс видеоларым сеніп отырыпты, Дәуран PUBG. Именно қайсы кланда ойнайсың? КП. Клан қоясыз ба, брат? Қолап. Kings Power ма? КП. Именно Kings Power ма, жігіттер? Мирамар. Давай, жігіттер. Мирамар. И ондай жігіттер лайк басып отыр. Яғы актив көрмеппін, жігіттер сәрді. Подписаться басып жігіттер, сізден кегелер. Лайк басып отырамыз, жігіттер. Біздің өлтіргелердің ешқайсы жоққа, Левинхо. Сен мысалы үшін өзің істерім бол. Иманда сені қолдап отырмын. Озы Экстези. Читер. Ең көп килл қылған игрок екен әттең 6 килл. ПСФ жасы ең жақсы игрок. 10-ші уақас ең ақыр қантық сесіп. Последний кров. Да. Старым деп 10-ші клан үстілген команда топ 1 қазірді. Телеграмата сема, онда біздің клан 515. Дәуран PUBG. 515 сен клан, жігіттер, нандай да. Именно 515 сен клан, біздер практа бір игрок клан көрмедік. Не деп оны аватаркасын қоямыз? Біздердің пракымыз актив болу керек, оның да қадыры болу керек біздердің жігіттер. Шеттен келген жұрттың кланлары кеп ойнамаса да кланын қоя берсе. Хакимет хаққа қарап атыр жігіттер сонда. Хакимет хаққа қарап атырды. Так, жігіттерімізден кейін ойын. Мирамар, Мирамар болады қазір жігіттер. Уже ютубқа сразу тасыйма жігіттер. Асып кетсе 1 минуттың ішінде тасыймыз қазір радипар. Скриншот түсіріп ал. Алдым да.
Жігіттер, секретный гап кетті. Кетті ғой онда. Сіздер гап дайын болсаңдар, жігіттер. Уже дайын. ID пароль қазір келеді сразу. Қалай былай дайынбыз ба, жігіттер? Дайынбыз ба? Шортс видео 2 істеп едік, ол да жақсы просмотр алыпты. Келді, шақырды бізді. ID пароль. Дайынбыз ба? Қазір келеді ID пароль, жігіттер. Так. Келді, 783. Болды. Сен жасап келген болса көреміз, ойында көреміз. Бізден прокат түсе ме, түспей ме? Жігіттер, именно сізге техничне. Тез кіруіңіз үшін YouTube атастаймын, ID паролі. Аты кім составыңнан. Да. Бірақ. Бірінші ойын. Деп қойға, төртінші ойын. ID. Ау, 48 дедің бе? Ерш. Да, уақытқа қарамайым жігіттер, ұлыма уақытқа. Так, біздерде уже актив. Фу. Так. Oldu.
Серьезно, да? А сразу же цены сразу. Серьезно. Серьезно, я понимаю, там правильно. Шире вот да? Ползай, так не можешь смотреть. Ползай. Ну, прикольно. Такой ровно. Я наверное, да, конечно, надо было. Озвучить. Семья помощь. Нет. Телеграм засесть надо? Я хотя Телеграм засесть? Звонок пил? Телеграм могу сказать, Телеграм засесть, он массив позиционный. Пару времени занять за собой. Успокойно. А за не var. Usta, Telegram засиш, bu kreve de var tabii. İşte olur mu? İşte olur. Жігіттер не қылдық? Жігіттер тездетеміз. Мирамар картасы. King's Power, РК, не все, АК. Экзе, так бізде. Го ойнайық. Не ғой? Любимка. Уақыт көп қойып жібердің сен, ә? Не böyle? Так, жігіттер. Уақытта. Көп қойып жібердің уақытты. Taslamım. Неге әмші дейсің? Закон мене ID өзім тастамасам.
Так, жігіттер, тездетеміз. Да, 62 группаның жігіттер әзір кайф етіп ойнаймыз, өземіз. Уақытқа қарамаймыз. Негізі өзің жұмысың бар ау деймін әлі мен қой, уақыт көп қойып жібергенсің ғой. Үйірге. Томи, не он, Томи, сәл қайт, Томи. Капкайны сен кама. Ай. Сәрам. Го, ертең оқыға дейді. Демейм ғой, кейдірге уақытты көп қойып жібердің сен. Алым, басай бер. Уақытқа қарама. Басай бер. Да, чита кірмеді. Бер. Да, кәйген спор. Қақта жаңа біздің читаклар. Да. Так, жігіттер, басылында. Ана уақыт көп көріп кеткен ғой. Го, жігіттер. Го. Go, кеттік. Так, қазірді.
Жігіттер біз қол деген шаршыды ма? Так, және де. Да, қатып қойған жоқ жүздер. Азғынай өзгес көтім. Жігіттер. Так. Меніңкес қалай. Жага бұл жерде. Яркі легенда, яркі командасында ноклар бар, қазірде жаны аз. Да, уже орда аптычка. Дегенмен және қасында командалар бар. Патр гейминг руқтары. Стрейнджер жақсы тандем қылау жүріпті қазірде. Легенда, яркі. Win 94, қазірде өкпарымыз Win 94. Дабайс басын басқадағы рүжілігі ешқандай қарап атқан жоқ. Таймыз бар. Вообще сапсары тұр. Enigma фантомна қандай зажим. Жігіттеріміз яркі. Екі. Қазір жағдайда. Нок!
дегенмен және бар минус. Олай full open кіріп кетуге болмайды еді жігіттер, ол қате жүріс. Так, келесі файт. FS бұл жақта full. Vortex, Хомщик, Медведь, Каплан, SS. 95 бар бұл жақта. Қарапайым қарекең Сантош. Жасор Нагметов, салам. Шыптар елді енді кеп атқанлар да бар. Осы Фаджасик файт көрсетуге жақын командасымен бірге. Бұл жақта Vortex, Каримов. Да, кімне оқлар кеп отырды бұған. Так. Жігіттер, позиция басқаямыз, жігіттер. Жігіттер, позиция басамыз, енді келіп атқалар. Каналымызға жазып қоямыз. YouTube и каналымыз, Telegram группамызға атау өзгеше, жігіттер. Каплан, я өпкең бар сенің старый герой деген ранг көтеріп атқан жоққа сразу добить. Ранг көтерген бұл жерге не байланысы бар? Момента мори. Джасик 95. Это Джан. Вами казахские песни. Да. И Vortex, Копа. Коко здесь.
Хуамщикларно қазірде. Яна медведь. Сенің жәрдемің керек, командаластарыңа. Тез жүгір. Ояу. Аха. Аха, жігіттерімізді қандай реакциялар. Медведь. Опта жақсы. Сен қасында адам өтпе. Да, ничего. Бірде бұлай жігіттер. Сабыр етеміз. Ол жақта DG, XR, ADR. ADR шығып кәді, да. Легенда. Сантош 700 бар. SX Годзо. РК командасы қолдаулы бар. Легенда. Ениума. Узер. Так. Бұл жерде легенда жақтан қалай көрінеді. Enigma. Термос. Ярко легенда. Ночевой ютуб. Вот зажим. Так, я файтер. Барма. Вот перед геймерс. Карим сила, Олыбек, Энджибаев. Да, көреміз қазір. Екінші жігіттер сила егана. Аха. Енс командасы менен. Да, бұл песуар еуплардың бірі. Нормально киім киіп ашиш. Күйдірге. Менің атым жазып қойсаң нешеу. Так, Енс командасына қарсы. Ия! Апачи. Сен ойнасатын команда бар, ойнасасың ғой, Так, өліп қалдым, ничего. Назарбаев, Керраза, Бека, Апачи, Енс командасы. Қаздарды бөлесі отырып тұра. Қыса. Брат, емжігін тұтатыс көрек после матча көреміз. Ой, шаршап тұрмыншы. Бека! Бұл хомщик еді. Бұттепа! Содан кейін. Да, сыр актив қосалар болады, өткім. Білмеймін, жегітар сыр актив қоймай, ұқлап қола өресер. Сыр актив қосалар жегітер болады. 10 адам болса болып жетеді маған буткемпке жігіттер.
Он игрок. Ертең болады. Так. Так. Қызық жағдай. Кіріп келді. Іздеуде. Так. Хомчик, там где? Және де команда кіріп келе жатырыпты. Және де артына команда кіріп келуде. Бірі деген мен енді. Сквач. НКС, DJ, Енс командасына қарсы. Енс командасы. Ну, Аза. Аха. Жоғарға бару керек, подышкаға. А почему здесь лепейді? Назарбаев, сен қате жүріс қалып қойдың бұл жерде. Бұл жақта екі игрок. Ал бұл жақта екі, ал жақта біреу нок еще. Дегенмен бұл жақта Хомчик, Томми, әмде Альфа өзіне келуде. Аха. Точность салақтыр да, дегенмен бұл көз ашатын граната еді. Молодец Bootcamp, да. Жетер, сіріс. 100 адам болмай ма? Яқ, 10 адам жетеді. Да. Бірақ Bootcamp жақсы файтлар болатыр жігіттеріміздің. Жега. Не өп кетті? Хомчикті жолып кетті ғой. Енс командасы. Құтырды ғой жігіттер бұл жерде. Жоқ, ешкім жоқ. Дегенмен жоқты. Кетіпті. Так, Енс. Бұл яқты кеткен ғой, ротация болып уже қашып кеткен екен ғой командар. Томми да жем. Так, з. Хомчик. Альфа. Казахстан. Так, а кім бұл? Мура. Ярко бар ол жақта. Хусар 240 километр. Уже минус. Жеті кімдер бар. Яна медведтен файт көрімізге болады. Тоғыз команда 17 игрок. Да, екі игроктан да тур келмейді деген бір командаға, я? Бір Назаров, Артур. Моментом мори, ярко.
Момент Мари. 95. Инс Апачи, Инс Назарбаев 8 кел команда сабында қазірде ойынымызда 6 команда 11 игрок, бұл ойын екен ғой былай. Да, бұл ойын жігіттер апа болмаймыз. Так, яркая легенда Ноклы. Кімді? Көрмей қалдық. Яна медведь. Так, Томида. ФС крыса. Жігіттер, неге олай? Дейсілер. Жігіттер, буткемп тегілер. Лайклар басып тоқтатпаймын жігіттер. Подписываться басам жігіттер. Буткемпті қазет ойнаймыз қазір, содан кейін. Так, Зе Томи. Сапаши. Жағдай талап еткен шығар. ФС. Ішінде жас үйрігі бар шығар. Олай дей беруді, оңай жігіттер. Назарбаев. Қалай сұқты? Ой, чувствуйлар. Инс командасы жақсы позицияда. Қызық жағдайлар Инс командасынан көрсек те болады қазір. 7 кел. Яна медведь қалыспай атыпты. Да, тактика. Әркімнің тактикасы әртүрлі жігіттер. Назарбаевты жақсы соң көрсетіпті. ФС юклары. Алибек. Жігіттер ротация істеу керек қой. Қазір Инс командасы енді құтырады ғой. Екі жақсы шығысқан. 4 команда 7 игрок. Топ қайсы команда алады деп ойлайсыздар жігіттер? Хомщик-то жақсы топ игрок. Эвил Нотилон игрока Медведь-то жақсы опыты бар. Инсыла, да, Инсыла жігіттер. 2 игрокам подарки емес. Назарбаев Инс Апачи. Так, жігіттеріміз Инс Апачиның жемін көрдік. 4 кел. Командасында 8 кел. Инс командасы. Дуа, бірақ. Атабек, Қытайбеков, балалардың бәрі көрді. Мен өзім шығарған жұмағым емес. Әңкестің түрі бар ғой. Именно сенің әңкесің ба, басқа әңкес ба, қақтан білесің сен? Атабек. Бірге ойна жүрді. Ол да жақсы бас жаққа қарай. Туры толып тұр ғой. Азиға қарап көріп қайт өзің. Атабек. Читерді көрдік қой жігіттер, турма. Брат, тағы бар ма? Сенген оқымай қаппын ғой шақма мобайл, өзірлі болсын. Буткемп, жігіттер, буткемп болу керек. Тек реакция көрсем жігіттер, еш жаққа сәкірмейміз буткемптен басы жаққа. Буткемп. Аха, Апачи. Реакция. 3 команда. Бұл жерде 2 дуо, 1 соло. Так, Хомщик-то жақсы келген дегенмен Апачи кетіп қалдың.
Ей! Назарбаев. АФС-тің абыройы сен қолыңда, сенде Инстің абыройы. Сенде Инстің көріксің. Қоқапқан шақма байқылды. Мен ойнадым сол ойында, қасында. Білсең өзің біліп тұрсың ғой үшін енді. Күшлер теңлесті. ФС зонада емес. Назарбаев қандай қомшик бір-біріне мас. Бұл жақта ФС дуа бағамында мен зонада емес. Екі өзі гранаты зонтылда. ФС әлібек. Атабек, ойбай, мен сен елі сутқа беріп отқан жоқпын ғой, не бөлі, ойбай. Сен анау дедің, мұнау дедің. Көрдік қой, көрген затты айттық қой. Ойбай, ойын деген ғой. Ай, Назарбаев кетіп қалдық. Хомшик деген яман чувстыр игрок екен. Хомшик. Ай, чувстыр. Сен бізге қарап көтіп көр, командасы болсаң бөлесең, ешнекаттың ерегі бар. Өзің біліп тұрсың ғой, читер екен. Азыр содан балалар саған бан береді, и бан берсе сен командыңмен қосып кетесің. Одан кейін қызық болады. Кек қылып жіберген соң енді енгесте, еле еш командам кек болған жоқ. Көрек дедік, тексеріп көрек дедік. Екі саққана бұжыт демедік. Сен оңғана өйттің, бүйттің деп келгенші бар ғой, Атабек, Тайбеков. Біздерде ондай зат жоқ еді деп түсіндірсең, сонда туыр түсімізге болады. Қазір сен өзің, иманның өзіңде чит бар екен білдіріп тұрғандай болып тұрсың ғой, өзің ойларып. Біздерде чит жоқ, нандай деп түсіндірсең болып тұрыпты ғой. Анда чит бар, біздер танымаймыз соны деп. Болған мен аз бір балдар бар, бан беріп жібереді, одан кейін кетесің сен командаңмен қосылып. Ол кезде одан кейін сенде чит болсын, болмасын қызығымыз жағдай болып қалады. Стримде барлығы көрді. Оз Бірзат деген баланың читі бар екен. Көрді ғой, соңғы жақта неше терек бар. АКМ 6X'ті жіберіп тұр, атқанда айтып тұрыпты. Иманды еш жаққа ойланбай. Адамға барып түреп тұрыпты ғой автоматты. Сонша аралық болса, АКМ қиын ғой жіктір. Жоқ заты болма, адам жоқ. Алау аяқтарды жүгіргі адамды. Дайым прицел тұрлам тұрыпты. Хомшикте. Жақсы жағдай. Финал не. Аха, Алибек, Ласки. Дегенмен қарсы оқларым жеп болып отырыпты. Жақсы жағдай. 1-2. Болды. Енкестің түрі көп қой. Кингс бар. Қайсы енкес білмеймін азыр. Точка енкес екен. Енкес деген жазудан кейін e-спорт бар. Киберспорт бар енкестің. Кингс. Нукус Кингс бар, айтыр сондай көп енкестің. Даже мен айыра алмай қалым енкесті. Да, читаққа бан беріледі, оны біліп тұрмыз ғой. Әлібек, Аласки. Еще мумия бар ғой. Читақта. Брат, OBS-ке қалай телефон жалғаймыз? Бірінші, азынау жағдай көрейік, жігіттер ойынымызда. 2 игрок. Аптечка! Жігіттеріміз жақсы жағдай емес. Аптечка рубльгерді қомшик. Іштен піскен 100 игрокка. Так.
жігіттер. OBS-тен қалай телефон жалғаймыз? OBS-ке именно мен APR Mirror деген программаны пайдаланамын. Именно премиум версиясынан, ақша төленетін версиясынан пайдаланамын мен OBS-тің жігіттер. Бірақ ақша төлемеймін. Крак бұзылған версиясынан пайдаланамын жігіттер. Ондай пайдалану сіздерге ұсыныс етпеймін. Компьютер жігіттер. Еще OBS APR Mirror'дан басқа жігіттер. Басқа да не заттар көп программалар. Өзіңізге массызбен аласыздар. Именно сіздердікі iPhone болса, басқасын біздердікі менікі именно Android жігіттер. Ал бұл жерде Леви қатып кетіпсің ғой. Хомщик өзінің минетімен жігіттер. Топ алды. Томи, Альфа, Рибафан, 6 кел. Хомщик сені аптечка ұлғылмайды деп ойлап қойбадым. FS Юфқат жігіттер. Науэкс, Ласки, Дарк, Алибек, как бұлар 6 келмен. Екінші орында Инс командасы. Қытай чувствующілік жетіспеді сіздерге. Хомщик ақыллық сіздерді топа не алып кетті, бір өзі қалса да. Инс командасында 9 келмен Инс командасы. Жақсы файт көрсетті, дегенмен оғады. Чувствующілік керек екен жігіттер ойнымызға. Ақыллылар көп. Не десем бат? IQ күшілеген Хомщиктің 5 кеттік. Хомщик, Каплан, және Хомщик, Медведь. Мына Каплан ғой. Меқті және Хомщик деген ат бар екен. Хомщик деген не? Негізі 3 кел, 4-ші орында. Ярка легенда 8 кел, 5-ші орында. Қолдаула, Энигма, как бұларда. Общий команда самында 11 кел. Сандық бола ма? Буткемп болады жігіттер, таймыз ба? Буткемп. Буткемпке қанша игрок болсаңызда дуо болады, дуо режимде болады қазір жігіттер. Да, бұлғады Хомщик. Хомщик вообще топ игрок екен. Шортс видео именно сол үшін істеп едік бүгін. Жақсы шықты. Және стильнетін. Именно Хомщик. Ертең күтсең болады. Артур Назаров 0. Жасик. Етежан Моментамори 3. Техничный жақсы екен Хомщик. Дым оғада там күшілі игрок емес Хомщик. Ақылды, асықпайды. Техничный опыт бар игрок. Сразу баса жіберме, куратор. Да, сразу бастан жіберіледі. Себебі ондай дым көп игрок керек емес. Бұған жығын болып кетеді. Вообще да кәмме күтіп отырыпты. 5 минут жігіттер, 5 минут. YouTube қоям, Telegram қоям, бәріне тастайман жігіттер қазір. Бірақ YouTube-ға тасталады жігіттер. Да, күтеміз. 11-ші орында бар 2 кел. Кигма, Агзе, Джага, және Сантуш, Годза, Шавкат, как 0. 13-ші орында бар Стар командасы, Vortex, Каримов, Герой, Кубок, Кэр, как бұлар 3 кел. Топ, Сойман, 1 кел. 15-ші орында Адай, Макат, Стрэнджер, Фантом, Король, как бұларда. Макаттан 5 келға 2 команда есабына 7 кел. Стар Эдвин, Азиз, 10-ші игрока. Лорд и Вокас, 10-ші игрока. Бұлар 4 кел. Инс командасы. Да, тағы бір командасы Инстың. 17-ші орында 3 келмен. Маке, Хоспатыр, Нукас, XX, РК, тең 18-ші орында 0 келменен. Да, РК командасын жігіттер ондай жараспайды ғой, РК. Шықса. Зико, Хиросима, Айназар, Нукас. Да, бүгін жігіттер сәл төменіректен көрініп атпас. Kings Power'да жігіттер. Вообще так. Прагамыз күшлі, техничный жігіттер. Ерпо, Квами, Ема, Кавер. Неноид, 0. Так, көріміз керкой төменде тұрған командаларда. Топы командар төменде. Да, еркі команда The Best. The Best of the Best. Еркі легенда. Ең көп кел қылған игрок. 8 кел. Ең жақсы игрок. Еркі легенда. Так. Мен арқамда дейді. Хомщик дегенде негізі мен ғой айттай жүрмен ғой де. Хомщик деген мен ғой негізі. Так. Хомщик деген мен ғой деп.
Так. Қазір қалай амансау денсаулық аяқ па? Жігіттер, буткемп таймыз ба? Дуо режимде болады, жігіттер, дуо. Дуо, жігіттер. Так. Жігіттер, ашылып атыпты. Буткемп, именно буткемпке түсу керекпіз. Қазір ID пароль келсін, жігіттер. Не болса да, басыла ұйықтап қалайын деп отырсыз. Жігіттер. Да, сіздердің осы жерде актив болып отырғаныңызға мен ұйқым ашылды. Бағана ұйықтап қалайын деп отырмын. Дуо режимде отряд болса реакция көрсете алмайсыздар, жігіттер. Командаңызға сеніп қаласыздар. Дуо болса болады. Хомчик, что там? Қайсы хомчик сен? Хомчик деген бағын жаған болып отыр ғой. Көп қой хомчик бізде. Сенбей қалдық қой. Так. Жігіттер, міне келді. ID пароль таси ғой, ID пароль таси ғой. Ұйқым кеп тұрды. Так, сразу жігіттер. Да, арқайын ойнаймас. Сен именно менімен ойнан кеп тұрған да. Мен отпысы жақсын ойын да. Вай, ислам дасай ғой. Ауа қазір. Ислам! Түйдіргі. Болды. Да, мияққа таса жүріп тұға, айтырам. Жігіттер міне. Маған PUBG-ні досайман деп еді.
Жігіттер, уже ID пароль тастадым, кіреміз тез. Жігіттер, уақыт қойылмайды. Себебі игрок көп бізде, именно буткемпке жетелді. Уже басла деп уже айтылып кетеді сразу. Ай, 0137 деп қойдың ба? Дуо режимде. Тез кіремшігіздер. Го. 12 игрок. Қашта біздің реакция шолмай көріміз жігіттер. 5 минут қой жағадым ға. Да. Және 1-2 минут қосызайық. Тез кіремшіктер. Қайда біздің реакция шолып көгілер жігіттер. Тек буткемп. Он адамның өттігі. Бізде зор топ бір болды. Аяр жібердім. Жігіттер, кіріңлер, именно. Сіздер кіріп алсын деп жігіттер бастамай тұрпан. Каплан, Егор Назаров, 701 каптайын, Нукос, Олвазист, Хусар, Шоха. Шоха емес, Шаха. Сома, Касарвис, Часик, Сантуш, Саскяр, Уса, Шах. Кеттік жігіттер, болды, Жеге қарың ойнаймыз го. Кейінгісіне кіреді басқалар. Кеттік. Болды, бізге айтқанымыз 10 игроктың жетеді.
давай, жігіттер. Высокой жасик. Так, буткемп именно, жігіттер. Осы қалма кейінгі ойын бастан көрі, жігіттер. Кеттік. Bootcamp. Жігіттерімізден. Училище кіруде. Кім бірінші түсіледі? Немше жасик. Одан да ілгерілеп бартқан игрокlarımız Nokos. Да, Nokos бірінші түсіп бартқан сияқылы. Дегенмен жасикте түсіп бартыпты. Игрокlarımızın бәрі қаралпақ. Игроклары Nokos, Каптайн, Газист, Хусер. Уже оружие тауда. Да, Nokos алып береміз бе деп. Эх. Және де. Акем қолда. Bunu жақсы береді. Хусер. И вот жақтауға здесь. Қарапайым қарекең игрока. Және де. Жақсы тандем болуға болады. 2-2. Аха. Ешім жоқ. Так, Хусердан мутантпенен жасоян. И 6 команда 9 игрок. Өмен тамеге да, өмен жігіттер 6-9 игрок баса. Сынас үшеу до, үшеу сола. ФС Шаха. Кел қылған игрокларымыз. Каплан. Хамдеп Парназаров. Бір килдан. Каплан тыныш тұрған жоқ. И газ игрока Сомаға қарсы. Бұзатар әрекет істеп отырыпты. Сомаға тұрған жүрген жоқ. Әммеде игроклар байқауда. Саскер. Хе-хе. ФС и қарапайым қарекең игрока және бар Сандош. Жақсы тұруда. Хусер. Жақсы ойнап отырыпты. ФС Шаха. Сола. Білдеміз. Минус. Қарапайым қарекең игрока Сантуш, әмде Саскерма. Солай еді, адалыс болсақ минус. Каплан. Граната. Эх. Артур Парназаров. Үш команда. Одан да бөлек және соло бар. Зе. ФС Шаха. Соло кірді. Қазір топ 3-те анықластырып алды. Блок. Ага.
Сомалы құртырмаған болса керек. Олай. Минус. FS шаха. 4 kill. Әзірде. Топ 2 анық. Топ 1-ге. Әргет. Инка сома и FS шаха. Да, шақадан жақсы ойыншы отыр. Енкесі Дима екен. Сома деп оқыппын мен. Енкесі Дима. Әсірде. Ол да солы түскен. Деген менен. Ол да жақсы көп ұқсайды. Бәлкім бір гранатамен шешіп кетсе, ойын тағдырын. Жігіттер қолаусар бар ма FS қолап атқанлар? NKS қолап атқанлар жігіттер. Екуінде қолаусар жігіттер көп деп ойлаймын. Қаш. Ого, қайтып атқан жақтан Дима. Шақадан 5 килмен топ 1. Жігіттеріміздің FS игрока, Friendly Stance игрока 5 килмен топ 1. Димаға тең. Жақсы пуш қыл алды. Дегенмен да қатеге Артур Паназаров 1 килл, Каплан 2 килл, Харапен Парикнюк, Сантуш Андрес Аскер 0, Хузер Амдауга здесь как Хузерде 2 килл, команда Зелена 2 килл, Усы Шах 1 килл, Нокус 1 килл, Усаф игрока Амде, К игрока 1 киллтен 0, Сарбик Джасик и его жене Тайн, он жонда 0 килл. Так, Физ Шаха 5 килл мен ең көп киллған игрок. Буткемп үшін жақсы ол. Ең жақсы игрок Каплан. Физ Шаха ең ақырғы киллді алған игрок. Көрдік, сол арқасында топ 1 алды. Қалай жігіттер, желание бар ма кейін ойынға? Не дейсіздер? Емімізді қозғайтамыз па жігіттер? Арман құмырыңыз ұяға қонсын. Ой-ой. Что там?
Ал жігіттер, демалайық демеймін, бір қолдан кейін демаламыз. Қазірге буткемп, жігіттер, қазір ID пароль келеді. Бірінші ютубқа келеді жігіттер. Давай, желаниесі барлар қақтайды. Реакциясын көрсе алмай жігіттер қақтайды жігіттер. Боламыз жігіттер. Бұл режимде. Ә, 37 емес, күйдіргі 58. 58. Күйдіргі 58. Маған ағылау бүйді көпер алды деп тастамадың ба? Сен бағана лобби тастап атсың, Алишер. Күйдіргі. Алишер. Айтыр, нөмірлері, цифрлары таныс. Так, жігіттеріміз. Да, соло ма? Күйдіргі қоя қой. Ja, баса берің. Баса берің, жігіттер. Кет, кірем, жігіттер. Ридба фан. Атың Абдрахман емес пе? Ридба фан. Анау, Ливинхоға. Сәрби демес, Ливинхоға жаға. Абдрахман емес. Ридбаның өзі. Абдрахман. Ридба фан ол Ливинхо. Сен шылып қой. Қалай? Шығызды.
Да, бізге 10 игроктың өзі жетеді. Да, уже басталып кетті. Так, будет кемпесе крутой жігіттер. Шығарып жіберді ғой, блин. Гүлжан мал, тосыңыздар ба? Білмедім, жігіттер, неге шығарып екен. Мен байланысым жоқ. Одан бөлек барлығы солы, 6 игрок. Сышақ, Касарбек, Хусар, Артур Пназаров, Қарекен Екак, Қарапайым Қарекен игрока, Нинджа. Ал, топ-1 деген қайсы команда. Игрок алады деген. Ах. Так. Бізде де Хусар жаралар жақын. Ода. Касарби. Қарекен, Хусар, Айдуса Шах, Артур Пназаров, Касарби. Сейчас отчувствую. Ниже. Да. Касарби full open. Минус. Ага. Қарекен мен файт. Хусар.
Әзірде талабаны үшеу. Кассарви. Харикингекі. Мде папам харикингекі. Нинджа. Да, уже бір-біріне жақсы. Файт көрсетіп отыр, бұл үйгір қыламыз. Окей. Одан кейін тудем болсын. Тудем? Именно ондай тайны үйгір қыламыз бар ма? Ninja. Минус. Кассарви. Қазірде екі игрокымызда 2 киллдан алған. Именно 6 игрок кірген болса, именно 2 киллдан осы игрок бөлісіп алған. 4 игрок болса, одан бөлек. Сүйкөнен бөлек. 2 киллдан жалғында осы игрокларымыздың сәлбемде қарекен. Да, ертең қылаймыз, ода қылыса жіздер. Себебі бүгінге уже болады. Болу керек. Кассарви, қарекен. Аха. Жігіттеріміз. Бірге бір жағдайда. Будка дейді. Қане жігіттер сұрас болса болады да будка. Левинхо, давай, Левинхо. Амде қарекен. Наспей баспайын аталама. Кейді тұрмын екен ғай. Жаңа кірдім дейді азам. Жаңа кірген басан лайк бас. Азам. Азам, қыз сенен басқа ешкім сұрап тұрған жоқ. Азам. Ертім Абдығапарова бар сұрап тұрған. Тудем дейді. Шоға жақсы. Сенім күйдегі. Қайтса үйбетте кеше кіретте деген болып тұрға. Да вес. Так. Жақсы накулан. Жақсы движение красавица. Аха. Аха. Сорансар саны артып атыр. Жеткарамат сетеға қазірді тұрды адам. Бұғалмай жүрсір. Аха. Дейді. Бұғады ма? Алло, дейді. PUBG Mobile. Жодам. Шытер. Ой, мына екі ойласып жүрға адышы. Жотам жігіттер. Кассарви. Жақсы движение. Опа. Менде қарекең деген. Да, Кассарвиден. Топ-1. Алла, жігіттер. Соран жоқ қой. Соран сазғы жігіттер. Деген танысым бар еді, Ридва деген никпенен ойнайтын. PUBG Mobile. Сен никің қандай, сен атың кім? Да?
мен сал. Yaxshi Sarvi qiz emas. Bizlarning model bor. Оның қызы қыз. Жүретін қызы қыз. Так, Касарви 3 килмен топқа дейін, Қаракеңеге 2 килмен. Болды. Нинжа, Шах, Хусер, Ампуназаров. Бұларда килл жоқ. Себебі, бірінші орын мен екінші орында киллдің әмесі. Ажаға не? Өтті сенде бір түріне өніп кетейін. Асылбек, атым. Кимчақ. Ана, немесе? Бозотаудағы Асыл ма? Асылбек? Бозотаудағы Асылбек па? PUBG Mobile. Так. Бозотауда тұрасың ба? Азыға брат онда. Да, өзі ғой. Тадан басайық. Көрейік қана жігер. Жігіттер, Касарви. Ең көп келған игрок. Ой, братан, қалай? Амансың ба? Қайсы самалары шырда, қалай кеп қалдың бұяқларға? Не қатсан, аға? Не қатсан? Хусер, ең жақсы игрок. Касарви ең ақыры килл иесі. Ай сенді. Не қатсан, Асылбек? Еле. Тым ондай идеал стример емеспіз. Қолдан келгенше болады просто. Хобби ғой 9-дан кейін. Болады. Балаларға кітеп ойын қызсын, қолай үйренсін, турнирге тәрнасın деп. Оны стример болғанда Азамат естіп қоймасын. TikTok қарап отырып, көріп қалдым. Қалай еле мен TikTokқа салмадым ба? Кімнің каналын көріп қалдың? Кімнің каналын көріп қалдың? Асылбек. Рахмет. Сол баяғы аккаунт қой. Кешеше PUBG аккаунт қойды. Сен өзің дұрыс баға қабылдамайсың. Мен болған шығар. Сен алдың Да, болды. Glass Kings. Да, білемін ғой сен Glass Kings. Просто сәл группа жоқса, кіретін сөйлесетінім жақпайды. Өшірмеген Естіп шығармын. көрейіп етасың, ішпісейіп.
жігіттер айтып қояйын. Информацияда Уже болды, покинул демаламын группу. жігіттер. Сіздің Мына әке керек азам. профиліңізге береді да. Сөйтіп мына жақта Жігіттер, неге кіресіз, болды, запрос бүгін жібереді да. Вообще Запрос так, жібереді. бүгін артығым ойнап жібердік. Есі болмай қалып, және ойнадық бір-екі ойлар жігіттер. Бүгін вообще так зор болды Запрос жігіттер. бар Жоқ, мен сіздің неңізге. Қолап жігіттер. Рахмет баршаңызға, жақсы демалыңдар. Ертең. Запрос. Запрос отправление деп бар ба? Ертең қолыңызда болсаңдар жігіттер, практик жерден. Мен атқандай кланның аты қандай? Командасы. Қарекең. Барса келем. Абдының несіне өттің профиліне? Қаракең